Саламатсыздар ма көрермендерім? Бүгін денсаулыққа пайдалы өте маңызды ақпаратпен бөлісетін боламын. Алдымен денсаулыққа пайдалы қызықты видеоларымды өткізіп алмас үшін каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Таңғы ас ішпеген кезде асқазан бұзылады. Күніне 10 стакан су ішпеген кезде бүйрек бұзылады. Түнгі 11-ге дейін ұйықтамау мен таңертең 8-ден кеш оянған кезде өт қабы жұмысы бұзылады. Салқын тамақ пен мерзім өткен ас жеген кезде аш-ішек бұзылады. Қуырылған және ащы тағамдарды көп жегенде тоқ-ішек бұзылады. Қоршаған ортадан түтін мен лас ауаны жұтқанда өкпе жұмысы бұзылады. Майлы және қуырылған тағамды жиі жесеңіз, бауыр бұзылады. Тұз бен холестерині көп тағамды жегенде жүрек жұмысы бұзылады. Қантты көп жесеңіз, ұйқы безі жұмысы бұзылады. Қараңғыда мобильді экранмен немесе компьютермен жұмыс істегенде көру мен көз тамыры жұмысы бұзылады. Жаманда жағымсыз ойларға жиі берілсеңіз, ми жұмысы бұзылады. Ағзаны бүлдіру оңай, қалпына келтіру қиын. Кей жағдайда тіпті мүмкін емес. Денсаулықты сақтау өз қолыңызда. Ақпарат пайдалы болды ма? Жауабыңызды пікір бөліміне жаза кетіңіз. Бүгінгі видеом осындай. Видеом ұнаса лайк басып пікір жазуды және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Келесі видеоға дейін сау болыңыздар.